Армысыз көрермен, студияда Аружан Ерланқызы, алдағы аптадағы ауа райы болжамымен таныс болыңыз. Қазанның соңғы демалыс күндерінде синоптиктер көшпелі бұлтты ауа райының басым болуын болжайды. Жексенбіде аздаған қар түсіп, жаңбыр жауады. Оңтүстіктен соғатын жел екпіні секундына 5 метр жылдамдықта. Күндіз ауа температурасы плюс 3 градустан плюс 6 градусқа дейін жылса, түнде минус 4 градусқа дейін төмендейді. Жоғары атмосфералық қысым 722 мм-ді көрсетеді. Аптаның бірінші жартысында күндізгі температура плюс 8 градусқа дейін көтеріледі, бірақ термометрдің екінші бағанда плюс 2-ге дейін төмендейді. Түнгі көрсеткіштер 0-ден плюс 4 градусқа дейін жоғары. Аралас жауын шашын күтілуде. Жаңбыр, көктайғақ және оңтүстік-батыстан соғатын желдің күшеюі батысқа ауысумен секундына 18 метрге дейін жетеді. Атмосфералық қысым 715 мм-ді көрсетеді. Бесінші арна телекомпаниясы кез келген ауа райында жайлы демалыс пен жақсы көңіл күй тілейді. Өзіңізге және жақындарыңызға қамқорлық жасаңыз. Бесінші арнамен бірге болыңыз.